Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Алла жолында күресу ұғымы туралы. Алла жолында күресу деген не деген сөз? Алла жолында күресу деген сөз қырып жойып өлтіру емес. Алланың тілеуі не? Алланың тілеуі кемелдендіру, дамыту, көтеру. Ондай болатын болса, жахиду дейді, күресіңдер деген сөз ынтызарлық пенен, шыдамдылық пенен осы еліміз үшін, дініміз үшін қызмет жасау. Осы Алланың жолы. Кемел бір қоғам қалыптастыру, саналы бір, сапалы бір қоғам қалыптастыру барлығымыздың борышымыз. Осыған қарай, осыған атсалысып, осыған жаңа жерде күш жігерімізді, жанымызды, керек болса малымызды осыған беруіміз керек. Пайғамбарымыздың сахабаларының жұмысы осы болады. Кемел дұрыс бір мемлекет құрайық деп Мәдина мемлекетін, қалалық мемлекетін құрды. Жанының, малын, мүлкін берді сахабалар келіп. Дұрыс қоғам болсын, тәртіпті, мәдениетті бір қоғам болсын деп. Біз де осы тәртіпті, мәдениетті қоғам үшін қызмет жасауымыз керек. Сол жерде жақсы боламыз.